Ақтөбеде мүгедектікті белгілеу тәртібіне өзгеріс енгізілді. Су тасқыны болған 6 ауданда тұрып жатқан мүмкіндігі шектеулі жандардың статусы автомат түрде созылады. Қар еріп, көктем келісімен қалада шұрық тесік жолдардың саны артта, сапасыз төселген асфальт қатысуымен ағып кеткен. Армыстар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Дастан Ағынтай. Облыста олдырық шашу 2024 акциясы жүріп жатыр. Реттік шара су жануарларын олдырық шашу және көбею кезінде саңсыз балға олудың жолын кесуді көздейді. Айта кетсек, 10 сәуір мен 10 мамыр аралығында балықтың шортан, көксерке, беріш, аққайран, торта, алабұға түрлерін аулауға тыйым салынады. 10 мамыр мен 5 маусым аралығында сазан, мөңке, жайын, айнакөз, қызыл қанатты шұбар балықты аулауға болмайды. Балық ресурстары мен басқа да су жануарлардың олдырық шашу және көбею кезінде оларды заңсыз аулаудың алдын алу мен жолын кесу мақсатында ағымдағы жылдың 10 сәуір мен 5 маусым аралығында Ақтөбе облысының аумағында олдырық шашу 2024 жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Ақтөбе облысының полиция департаменті азаматтарға қолданыстағы заңнамаға сәйкес облыстың су айдарында келесі су жануарлары олдырық шашу мен көбею кезінде аулауға тыйым салынатынын ескертеді. Олдырық шашу 2024 жедел профилактикалық іс-шарасы барысында тәртіп бұзған азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылмақ. Тәртіп сақшылары балық аулаудың белгіленген жерлерін сақтауға шақырады. Тағы бір ақтөбелік алаяқтардың құрбаны болды. Ақ халатты дәрігер өзінің 7 миллион теңгесін кейбір алаяқтарға аударған. Дәрігерге белгісіз адамдар WhatsApp мессенджері арқылы хабарласып, өздерін ұлттық банк қызметкері ретінде таныстырған. Жәбірленушінің атына несие рәсімделіп жатқанын айтып, оларды тоқтату жолында көмектесетінін жеткізген. Кейін жәбірленуші әйел олардың сөзіне сеніп, үш банктен 7 миллион теңге несие рәсімдеген, сондай-ақ алаяқтардың шотына аударған. 5 сәуірде Ақтөбе қаласы тұрғындарының телефонына белгісіз адам WhatsApp мессенджері арқылы хабарласып, өзінің ұлттық қауіпсіздік комитеті және ұлттық банк қызметкері ретінде таныстырып, 7 миллион теңге сомадағы қаражатын заңсыз иеленген. Алаяқтар жәбірленушіге оның атына алаяқтар несие рәсімдеп жатқанын және оларды тоқтау мен қолға түсіру үшін өз атына бірнеше несие рәсімдеу қажет екенін айтқан. Айыл қоңырау шалушылардың барлық шарттарын орындап, бір күн ішінде қаладағы үш банкке барып, өз атына жалпы соммасы 7 миллион теңгеде несие рәсімдеген. Дәрігер айыл бұл ақшаны алаяқтар көрсеткен банктің шоттарына терминал арқылы 14 рет аударған. Үш күннен кейін алаяқтарға алданғанын біліп, полицияға арызданған. Қар еріп, көктем келісімен қалада шұрық тесік жолдардың саны артты. Сапасыз төселген асфальт қар суымен ағып кеткен. Көлік жүргізушілерінің назы таусылар емес. Осы орайда Мәскеу ауданының тұрғындарымен тілдесіп қайттық. Сюжетке назар аударамыз. Бұл Мәскеу ауданындағы Пушкин мен Павлов көшесіндегі қиылысы. Жолдың нашарлығы соншалықты үлкен шұңқырларға су толып, көлікпен жүру мүмкін емес. Ал оған қазір көктемгі қар мен жаңбырды қосыңыз. Тұрғындардың айтуынша Пушкин көшесі қоқысқа толып кетеді. Оны қоқыс тасушылар тазаламайды дейді. Жергілікті халық ағаш жапырақтар мен қоқыстарды жинап қоямыз деп отыр. Бірақ оны коммуналдық мекемелер алмай кетеді дейді. Әркім өзі тазартып отыр. Кеше мен жинап қойдым. Енді мына көшені тазартқанда машина болса апаратын, газельдер қымбат сұрайды. Оған пенсионерге ақша жоқ бізде. Мынау халық істеп жатыр ғой. Негізі халық субботингтерге шыға ма? Мынарадан мына көршілердің бәрі шығады. Мекемелерді білмеймін. Мынараны сұрамыз дейді да сұрмайды да келеді да өткенде біреу келді да сүгіртке түсіріп алды. Сол ана жерге барып тұрды да қайтайық. Значит, ол үкіметтің бір ресін жеп отыр. Сондайларды қадағаласа, негізі мыналарды емес, ана жаққа су ағызады ғой, сол жақтан тексеру керек. Ал Локомотивная көшесінің тұрғындары асфальт жоқтығынан алайды. Күз немесе көктем мезгілі болғанда қар мен жаңбыр суларына көше суға толады. Тіпті мұндай кезде көлікпен де жүре алмаймыз дейді тұрғындар. Біздің көшені көріп тұрсыздар ғой. Осындай көктемнің күздің кезінде қиын жол жүруге, әсіресе машиналарға такси шақыруға біздер ұяламыз. Кейбір таксилер келмейді да жол жаман деп. Сол көше түзелсе деп ойлаймыз. Мына параллель көшелер жақсы бізге. Дальняя көшесі, вагонная, сол сияқты хотя бы шамалы
бекерге келтіріп жасап берсе, жақсы болар еді деп ойлаймын. Қыстың кезінде білінбейді енді қардан. Осындай көктемнің ненің кезінде жүруге вообще қолайсыз. Локомотивная көшесіне такси қызметі келмейді дейді. Келсе де көшенің басында немесе келесі көшеде күтіп тұруға мәжбүр. Жедел жәрдем көлігінің жары бөлек, өйткені жол жоқ. Такси келеді ғой, бірақ келген құрлы олар размещаться етіп сөйтіп болады. Көшелерің қандай мынау деп. Сосын ана көшелерден айналып келеді ретке келсе, басқа көшемен. Ана көшенің басындағы үйлерге. А так былай білмейтін таксилер келіп қалады кейде. Сосын машиналар бұзылып жатады, со шыға алмай мына неден. Батып қалып. Сол. Дастан Алтаев, Жаслан Жыбай, Тәулік. Өңірде су тасқыны кезінде 5000-ға жуық абонент жарыққа қосылды. Бұл табиғи апат салдарынан жарықсыз қалған 41 елді мекен. Электр жабдықтау жүйесіндегі авариялық ажыратуларды қалпына келтіру жұмыстары жалғасып жатыр. Егер жарықпен қамту мәселесіне қатысты сұрақ туындаса, 109 нөміріне хабарласу сұралады. Облыстағы су тасқыны салдарынан орын алған электрмен жабдықтау жүйесіндегі авариялық ажыратуларды қалпына келтіру жұмыстары жалғасуда. Су тасқыны басталған күннен бүгінгі күнге дейін 41 елді мекен немесе 500-ға жуық абонентке электрмен жабдықтау қызметі қалпына келтірілді. Қазіргі кезде өңірде 14 елді мекенде 236 абонент электр энергиясынан ажыратулы. Дегенмен барлық тұрғындарға дизельдік генератор арқылы тоқ берілді. Осы уақытта энергосистема мекемесі барлық елді мекендерде қалпына келтіру жұмыстарын жүргізуде. 10 бригада және 60 арнайы техника жұмылдырылған. Жарық пен қамтылу мәселесі басқарманың тұрақты бақылауында. Сонымен қатар облыстық әкімдікте жедел штаб жұмыс істеуде. Қала тұрғындары мазалаған сұрақтар бойынша 109 номеріне хабарласуына болады. Ақтөбеде мүгедектікті белгілеу тәртібіне өзгеріс енгізілді. Бұған өңірде орын алған төтенше жағдай себеп. Су тасқыны болған 6 ауданда тұрып жатқан мүмкіндігі шектеулі жандардың бұл статусы автоматты түрде созылады. Атап айтсақ, Айтеке би, Мұғалжар, Темір, Арғыз, Ойыл, Қобда аудандары мен қалада су тасқынына зардап шеккен мүгедек азаматтарға жеңілдік жасалмақ. Жалпы облысымызда 29708 мүгедек бар, оның 1618-і төтенше жағдай енгізілген аудандарда тұрып жатыр. Қазір уақытта келесі аудандарда Ойыл, Темір, Хабда, Арғыз, Айтекеби, Мұғалжар аудандарда және Ақтөбе қаласында төтенше жағдайлар жариялануына байланысты Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі аталған аудан бойынша және қала бойынша мүгедектігі бар адамдардың мүгедектік мерзімдері 3 айға автоматты түрде ұзартуға туралы шешім қабылданды. Мемлекеттік жәрдемақыларды төлеу бұрын болған мүгедектік тобы бойынша жүзге асырылатын болады. Ақтөбе су қоймасы 96%-ға толды. Қалаға қарай қоймадан секундына 30 текше метр су жіберіліп жатыр. Бұл Ақтөбе су қоймасындағы жағдайдың тұрақталып келе жатқанын көрсетеді. Дегенмен судың бетіне ермеген мұз жатыр. Жауапты тұлғалардың айтуынша мұз мамыр айының соңына таман еруі тиіс. Тұрғындарға қауіптенуге негіз жоқ деп отыр мамандар. Қазіргі таңда Ақтөбе водохранилище 96%-ға толып тұр. Қазір водохранилище эксплуатация штатты режимде жұмыс жасап жатыр. Қазіргі бізде пропуск 30 текше метр жіберіліп жатыр. Секундына ол өте аз. Мұз бойынша мұз енді мамырдың аяғына шейін болады. Сәуір айының басында Ақтөбе су қоймасы 89%-ға толды. Секундына 500 текше метр су жіберілген болатын. Салдарынан Елек, Қарғалы өзенінің маңындағы үйлер мен саяжай тұрғындарын тұрып жатқан үйлерін қызыл су басты. Тұрғындар дер кезінде эвакуацияланып арнайы бекітілген пункттерге орналастырылды. Баға үнемі шарықтау үстінде біздің қоғамда арзандапты деген әңгіме арманға айналды. Осы аптада әлеметтік маңызы бар азық-түлік тағы да қымбаттады. Статистика саласының мамандары апта сайынғы мониторинг қорытындысын жарияланды. Ақтөбе қаласы бойынша әлеметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы бір аптаның арасында өсуі байқалды. Ол тауық етіне 3.6%-ға, сүзбеге 3.12%-ға,
Бірінші сорты бидайынына 1,10 пайызға, сары майға 1,1 пайызға, ек құмшекерге 0,6 пайызға. Бағаның төмендеуі байқалды, ол күрішпен 40 ватқа 7,7 пайызға, пиязға 4,5 пайызға, құмбағыс майына 2,7 пайызға, картопке 0,19 пайызға, жұмыртқаға 0,12 пайызға. Жыл басынан бері азық-түлік бағасы бірнеше рет қымбаттады. Ақтөбеліктер арзан көкөніс пен жеміс-жидек алу үшін 41-ші разъезде орналасқан көтерме базарға барады. Қалаға қарағанда мұндағы бағалар сәлде болса тиімді, дейді жұрт. Әйтсе де елде орын алып жатқан ахуал сауда-саттық саласына да кері әсерін тигізген. Өйткені нарықта көкөніс оңтүстіктен әкеледі. Әріптесім әңгімелейді. Қазір 41-ші бекетте орналасқан көтерме сауда базарында жеміс-жидек пен көкөністің түр-түрі бар. Сатылымға шығарылған өнімнің дені оңтүстік Қазақстаннан келеді. Өңірдегі ахуал сауда-саттық саласына да әсерін тигізді. Су тасқыны кезінде бұл бизнес тұралап қалды, дейді сатушылар. Республикалық маңызы бар жолдар, оның ішінде Ырғыз ауданының қарғын су басудың салдарынан Түркістан, Шымкент облысынан келетін өнімдер уақытылы жеткізілмеген. Өнімнің жоқтығынан сатушылар сауда-саттық екі күнге тоқтатылғанын айтты. Әсер еткенде көп заттар, мысалы шетелден келетін заттар жабылып қалып жатыр, мына жақтан, батыс жақтан келетіндер, мына оңтүстікте жолдар, Ырғыз жақта жол шайып кетіп жатыр, сол влияет етті. Екі күн сол алдында тұрып қалды, қазір шүкір аштығы жолды. Былтырға қарағанда бұл қалай сонда? Былтырға қарағанда енді басталып жатыр ғой. Көкөністер жалпы қай жақтан келеді? Түркістаннан келеді, Шымкенттен. Оңтүстік өңірден ғой. Көкөністер мен жеміс-жидектердің бағасына тоқталсақ, әзірге қияр мен қызанақтың бағасы қымбаттау. Орталықта қызанақтың келісі 1600 теңгеден саудаланып жатса, қиярдың бір келісі 1000 теңгеге дейін жетеді. Дегенмен сатушылардың айтуынша, маусымға орай көкөністің барлық түрі енді арзандайтын болады. Ал жеміс-жидектердің ішіндегі көп сұранысқа ие алманың бір келісі 500 теңгеден. Голден 580, ана жасыл 500-ден. Семеренк. Апорт жоқ пока. Енді шат апорт. Жолда енді тұрып болдық алдында. Мосты жарылған кезде 2-3 күн деп солай жатып қалдық жолдың бойында. Не шамал енді запаста жоқ, былай тұрып болды шамал. Қазіргі таңда су тасқынына қатысты облыста жағдай тұрақталып келеді. Осыған орай оңтүстік аймақтардан қаламызға көкөністер мен жеміс-жидектер уақытылы жеткізіліп жатыр. Сәйкесінше бағаларда енді арзандай түсетін болады. Аида Қадыржанқызы, Влад Рогушев, Тәулік. Қазақстанда бала өлтіргендер өмір бойына бас бостандығынан айырылады. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында заңмен ілеспе құжат екі оқылымда қаралып мақұлданды. Құжат президенттің қол қоюына жіберіледі, содан кейін күшіне енеді. Заңда неғұрлым жеңіл жаза тағайындауға тыйым салу, денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіруге, денсаулығына ауырлығы орташа зиян келтіруге бағытталған іс-әрекеттер үшін тек бас бостандығынан айыру түріндегі жаза белгіленеді. Кәмелетке толмаған адамды өлтірген үшін, кәмелетке толмағанға қатысты зорлау жасаған үшін және кәмелетке толмағанға қатысты жыныстық сипаттағы зорлық-зомбылық әрекеттер үшін өмір бойына бас бостандығынан айыру түріндегі жаза белгіленеді, делінген. Назарларыңызға ел жаңалықтарын ұсынамыз. Алматы облысында білім беру ұйымы басшылары 134 миллион теңгеден астам бюджет қаражатын жымқырған. Іле ауданының 7 жекеменшік балабақша басшыларына қатысты алаяқтық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу аяқталды, деп хабарлайды Тенгриньюз. 2023 жылдың қаңтар-мамыр айлары аралығында мемлекеттік білім беру тапсырыс аясында жалған орындалған жұмыстар актілерін беру арқылы жалпы сомасы 134 миллион теңгеден аса ірі көлемде бюджет қаражатын жымқырды, деп айыпталды. Олар іс жүзінде жұмыс істемейтін балабақшалардың басшыларына мемлекеттік білім беру тапсырысын алуға негіз болған жалған қорытындылар берген. Қазіргі уақытта айыпталушылар сотқа тартылды, деп хабарлады ведомстводан. Жайық пен Каспийде браконьер балықшылар ұсталды, 12 қылмыстық іс қозғалды, деп хабарлайды полиция кезет. Жайық Каспий бассейн аумағында бекіре акциясы өтіп жатыр. Акцияның мақсаты браконьерлік және балық өнімдерінің заңсыз айналымы фактілерін анықтап жолын кесу. 10 күнде 72 құқық бұзушылық анықталды, оның ішінде 10 заңсыз өндіру фактісі. 2 сатып алу немесе өткізу балық және балық өнімдерін тасымалдаудың бір фактісі бар.
12 қылмыстық іс қозғалды, 60 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып, 2 миллион теңгеден астам сома айыппұл өндірілді. Құқық бұзушылар 1,5 тоннаға жуық балық, оның ішінде 48 келі бекіре мен 3,5 келі уылдырық тәркіленді. Қазақстанда кредит беру мәселелері бойынша түзетулер әзірленді. Азаматтардың несиелендіруін төмендетуге бағытталған жарлыққа бұған дейін Қасым-Жомарт Тоқаев қол қойған еді, деп хабарлайды Қазақпарат. Түзетулерге сәйкес несие мерзімі 90 күннен асатын азаматтар бұдан былай банктен немесе микроқаржы ұйымынан қарз ала алмайды. Қарз алушыларға қойылатын талаптар айтарлықтай күшейтіледі. Борыштық жүктемені төмендету үшін жаңа норматив енгізіледі. Кредиттер бойынша жиынтық берешек қарз алушының табысына қатысты болады. Жаңалықтарымыздың екінші бөлігінде көретініңіз. Ғылым кеше, бүгін ертең. Бүгін Аққағыз Досжанова атындағы конференц холда қазақстандық және шетелдерден келген жас ғалымдар бас қосты. Жұлдыздармен кездесу бүгін Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық кітапханада осындай атаумен онлайн шара өтті. Оған ақтөбеліктермен қоса Пенза мемлекеттік университетінің ғалымдары қатысты. Армысыздар көрермендер, мен жоғарғы санатты уролог дәрігер Балтабек Малғаждарұлы Макеев. Статистика бойынша 40 жастан асқан ер адамдардың жартысының көбінде несеп жыныстық жүйесінде мәселе бар. Көпшілік ер адамдар үшін простатит, простатит аденомасы, еріктілі дисфункция, уретрит жай ғана медициналық термин ғана емес, асқынып тұрған ауыр дертке айналуда. Осы дерттің пайда болуына не себеп болады? Онымен қалай күресуге болады? Сол жайында мен сіздерге баяндап беремін. Ерлерде кездесетін несеп жыныстық жүйе дерттері көбінесе ер адамдардың кемелденген жасында пайда болады. Бұл әдетте ағзаның қорғанышты қабілетінің төмендеуінен, гормоналдық фонның өзгеруден, зиянды әдеттерден, тұрақсыз жыныстық қатынас салдарынан пайда болады. Простатит аденомасының негізгі белгілері болып, шап аймағындағы ыңғайсыздық, кіші дәретке жиі бару, белсіздік, еректілдік дисфункция, қуықтың толық босамауы, жаңа әлсіздік болып табылады. Бұл дерт асқынған кезде зәрдің шығу жиілеп қиындап, дәреттің жүрмей қалуына дейін алып келеді. Оның үстіне ерлердің жасы ұлғайған сайын ағзада бос радикалдар санының артуына байланысты қуғасты безінің қатерлі ісігінің пайда болуы мүмкін. Бұл өте қауіпті, қатерлі өлімге дейін алып келетін жағдай. Осындай урологиялық дерттерді реттеу үшін Максимилион өнімдері жасалды. Ол әртүрлі урологиялық дерттермен толықтай күреседі. Ондағы құрауыштар қуғасты безінің зақымдалған жасаушаларына сынып, оның ісігін басады. Осының арқасында уретралды арна кеңейіп, зәр шығару жақсарады. Сонымен қатар Максимилион өнімі жұмалақтың жұмысын қайта қалпына келтіреді. Содан ағзаға қажетті тестостерон мөлшері өнделе бастайды. Соның арқасында простатит аденомасының дамуы тежеліп, кіші дәрет шығуы дұрысталып, ләззет алу қабілеті жақсарады. Максимилион ерітіндісін қабылдаудан шәуеттің сапасы жақсарып, ұрықтандыру мүмкіндігі айтарлықтай жоғарылайды. Кіші жамбас айналысындағы қалдықтарды тазалап, өлі клеткаларды ағзадан нәтижелі түрде шығарады. Максимилион өнімдерін қабылдағанда несеп жыныстық жүйе дерттері толығымен реттеледі. Максимилион өнімдері қажетті урологиялық клиникалық сынақтардан өткен. Дәл қазір экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласып, Максимилион өнімдері туралы толықтай біле аласыздар.
Ақтөбеде жас ғалымдардың 63-ші халықаралық ғылыми конференциясы өтіп жатыр. Шара 2 күндік. Қазақстан мен Ресей елдерінің 7 университетінен жас ғалымдар бас қосуда. Ғылыми шараның өтуіне Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университеті мұрындық болып отыр. Медицина және денсаулық саласындағы соңғы жаңалықтар, тың идеялар мен ғылыми жобалар ортаға салынады. Қарлығаш Шаумитова әңгімелейді. Бүгін Аққағасы Досжанова атындағы конференц-холлда қазақстандық және шетелдерден келген жас ғалымдар бас қосты. Ғылым кеше бүгін ертең атты жас ғалымдардың 63-ші халықаралық ғылыми конференциясы аясында студенттер өз ғылыми жобаларымен таныстырды. Қаныш Сатпаев 125 жылдығына арналған ғылым күнінің қарсағында ғылым кеше бүгін ертең атты арнайы ғылыми практикалық конференция өтіп жатыр. Бұл конференцияға біздің университеттің студенттері, белсенді студенттер, сонымен қатар Орынбор, Уфа қаласынан келген студенттер, сонымен қатар Қазақстанның түкпір-түкпірінен бұл Асфендияров атындағы университет, Қарағанды, Семей, Астана, Шымкент жоғары оқу орындарынан арнайы студенттер келіп, осы жерде өздерінің ғылыми жұмыстарымен бөлісуде. Осы конференция бұл жылма-жыл дәстүрлі түрде өткізілетін конференция. Бұл жерде біздің болашақ дәрігерлер өздерінің ғылыми жұмыстарымен бөлісіп. Конференцияда студенттер мен жас ғалымдардың ғылыми жобасының нәтижелерін талдап, тәжірибелі зерттеушілер мен жас ғалымдардың қазіргі ғылымның бағыттарын зерттеп, ой алмасу мақсатында өтті. Осы 1958 жылдан бері студенттік ғылыми ұйым өз жұмысын атқарып келеді. Біздің басты мақсатымыздың бірі осы ғылыми конференцияны, яғни ғылым кеше, бүгін және ертең сәтті өткізіп, студенттердің өзінің жұмыстарын жариялап, және де оны талқылап деген сияқты ары қарай дамыту. Осы тұста бізде дәл қазір біздің университетіміз өзінде Үндістаннан, Пакистаннан және де өзіміздің қазақ студенттер, орыс топтың студенттері өздерін яғни жобаларын қорғап шығуда. Конференция Қазақстан мен шетелдік жас ғалымдардың тікелей қарым-қатынас орнатуына өз үлесін қосады. Қатысушы өз жұмысын мамандарға түсіндіріп, тыңдарманның қойған сұрақтарына жауап бергеніне және презентация мен берілген регламенттен асып кетпей жұмысты қорғағанына байланысты бал беріледі. Жалпы Қазақстанда, елімізде жас ғалымдарға өте үлкен қолдаулар көп. Соның бірегейі ол жас ғалым жобасы, оны 40 жасқа дейінгі жас ғалымдар тапсыра алады, және де қомақты қаржы ұтып алып, өздерінің зерттеулерін жүргізуге болады. Ондай бағдарламалар әрине өте көп. Сонымен қоса тағы да бір ерекше атап өте кететін мәселе, бұл Ұлттық ғылым академиясының жанындағы жас ғалымдар кеңесінде алғаш рет омбудсмен позициясы енгізіліп отыр. Оның негізгі міндеті жас ғалымдардың құқықтарын, мүдделерін қорғау. Medicine in Art тақырыбында өтетін көрмеде студенттердің суреттері қойылды. Барлығы 414 баяндама оқылды. 12 сәуір барлық қатысушылар мен қатар жүлделі 1-ші, 2-ші және 3-ші орын алған жас ғалымдар марапатталады. Қарлығаш Шаумитова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Жүректе шыққан әсем әуендер бүгін әнсүйер қауым ерекше балалардың ерекше өнерін тамашалады. Қалада алғаш рет ерекше балалардың қатысуымен концерттік бағдарлама өтті. Әріптесім Раушан Сейсенбаева әңгімелейді. 20 жастағы Дананың анасы Гүлсара қыз алғаш рет сахнаға шығатын болған соң қобалжып тұрғанда жасырмады. Ал Дананың өзі ана туралы әнді таңдапты. Концертке анасы мен қызы бірге дайындалған, ұзақ дайындалдық, жанды дауыста айтатын болғандықтан сөзін жаттауға біраз уақыт кетті. Дегенмен Дананың бойынан өзіне деген нық сенімді байқап тұрмын. Сондықтан жүректен шыққан ән жүректерге жетеді деп ойлаймын, деп бөліседі анасы. Әнге деген құштарлығы, сүйіспеншілігі бар. Өз айта алмаса да сол әнмен ыңылдайды. Үйде де тыңдап отырады. Енді кішкен арасында болып қалады. Сол себептен осы әнге қатыстырған өзінде де кішкен жүрексін қатыстырдық. Қалай болады, қандай болады. Енді алғашқы сахнаға шығуымыз. Енді сәтіміз болсын деп отырмыз енді. Бәрі де ата-аналар, бәрі де қобалжып отыр. Бәрі де осы супер балдар. Бірінші рет ерекше балалар өз беттерінше сахнаға шығып, өнерлерін ортаға салып жатыр. Қазылар алқасы да алдын ала тағайындалыпты. Үздік орындаушыларға сый-сияпат ұсынылады. Бізде мамандар өзіміз техника сатып алдық жаңағы. Минусовка жазатын, жаңа өлең жазатын сол техникамызды соның көмегімен балаларды әрқайсысын өлең айтқыздық.
күнделікті тренировать етіп, күнделікті баптадық баланшы. Сол кезде бұлар өздері бізге жақын болып кетті. Бауыр басы, бұлардың адамға бауыр басуы да қиын, бұлардың сахнаға алып шығуы да қиын. Сондықтан бұларды біз октябрь айынан бастап, бұлар дайындадық, бұларға сабақ бердік, өзімізге бейімдедік өзімізге, иә. Содан кейін музыкаға жаңағыдай несін қабілеттерін арттырдық. Ұйымдастырушылар ерекше балалар арасында музыкаға ынтасы бар, вокалдық қабілеті жоғары балалар көп. Тіпті мұндай сахналық орындаудан кейін олар өнерге бет бұруы мүмкін. Біздің мақсатымыз талантты балалардың тұсауын кесу, дейді ұйымдастырушылар. Раушан Сисенбаева, Влад Рагушев, Тәулік. 12 сәуір бүкіл әлемдік авиация және космонавтика күні. 1961 жылы 12 сәуірде тұңғыш ғарышкер Юрий Гагарин ғарышқа Қазақ жеріндегі Байқоңыр ғарыш айлағынан ұшты. Жұлдыздармен кездесу бүгін Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық кітапханада осындай атаумен онлайн шара өтті. Оған ақтөбеліктермен қоса Пенза мемлекеттік университетінің ғалымдары қатысты. Шараның мақсаты елдер арасындағы мәдени байланыстарды кеңейту, сақтау және нығайту. Кітапхана оқырмандарын ғарыш әлеммен таныстыру және жұмыс тәжірибесімен алмасу. Бүгінгі шараға Zoom платформасы арқылы Пенза мемлекеттік университетінің қызметкерлері қосылады. Сонымен қатар Виктор Пацаев атындағы Алға қалалық орта мектебінің оқушылары, мұғалімдері қосылып жатыр. Сонымен қатар Николай Зырин атындағы Ульяновск қалалық кітапханасының әріптестеріміз байланыста болады. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен. Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR коды бар жарнама rikatv арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300.